Депутаттар санына келсек, бұл мәселеде қызу пікір талас туғызды. Ең көп пікір қайшылығы осы мәселеге қатысты болды. Бірінші тарап еліміздегі халық санына қарай пропорционалды уәкілдік идеясын ұсынды. Екінші тарап депутат санын 500-ге дейін артыру қажет деді. Біздің негізгі мақсатымыз шын мәнінде тиімді әрі кәсіби парламент құру. Жаңа заң шығарушы орган елдегі ауқымды өзгерістерге заңнамалық тұрғыда барынша қолдау көрсетуге тиіс. Әлемдегі озық тәжірибелерге қарасақ, бұл үшін депутат санын көбейтудің еш қажеті жоқ. Сондықтан мәселе санда емес, сапада. Ең бастысы парламентте нағыз отаншыл азаматтар, білікті мамандар отыруға тиіс. Жұмыс тобы азаматтардың ұсыныстарын мұқият зерделеп, қызу талқылады. Ақыр соңында парламенттің мандат саны 145 болу керек деген байламға келді. Жаңа парламентте төрағаның 3 орынбасары болуы мүмкін, ал комитет саны 8-ден аспау керек.